Бүгүнкү сабакта карапайым тилмен айтып жеткизүү. Сол тууралуу айтат болом видеонун түрү карапайым айтуу 日本的 дегенбизин 小姐 давайте 姐都是怎么带你看房子？ сразу примерден бастак. 今日もお疲れ様でした。 Мен ачтым. Риэлтор. 今日も素敵 Бул な видеону көрдүңүздөр силер. 今天看的这套房子是 Динамичный 位于日本 начало 富 да 人区港区 дегенге 的高级大 койдум. 楼，两室一厅， Бул 使用 жерде 面积很宽敞。 японка тетебиз бизди калай каршы алат, үй көрсөтүшүн деп жана айтып атыр да. 好的地段是真的不一样， Японканы 这个 айтып 视野可 атыр, 以说是 караңыз 顶级的 кандай 了。 кең. Терезеден баарлык обзор көрүнөт, анан главный башня көрүнөт. 楽しくなっちゃいますね。 Визуально баары прям көрүнүп тур. Кухнясын караңыз. Мына жерден турган кезде терезеден жарык түшүп, мындай көрүнөт. Мына караңдар, спальняда вау, жап-жарык, мына шкафтарыбыз мындай, караңыздар ичинде гардеробныйыбыз мындай болот. Кетип жүрмө, спальняда көрсөтүп, мына эсикти ачасың. Кирген кезде мындай жарык, алдында стульчик турат, терезеси бар. Давайте кетип туалетке барайлык. Туалетте 整套房子的布局我还是很喜欢 жап-жарык. 的，客厅房间都是朝东京塔的方向，视 Ванна 野不错。小姐姐带我们参 кабылдаган 观了楼 кезде 下的大厅， мындай 不仅气派，有些 вентилятор 奢华， бар. 门口就是地铁站。不得不说，东京的核心地段是真的不一 Витражный 样。 окна, зал. Мына ушу кирген кезде мына сам домдун иши не дейт? Метро бар, эсиктин алдына чыккан кезде алыска кетип керек эмес. Ресепшени күчтүү, ичинде спорт залы бар. Короче, баарын карапайым тил менен айтты, э. Эми мен сизге давайте бир орусча пример келтирейин, чтобы вам было классно, понятно, закрепить эту уши. Мына мамаситанын видеосу. Если у твоего ребенка плохое зрение, смотри до конца. Это видео спасет всех мамочек на планете. Когда родился мой младший сын, он рос обычным активным ребенком. И до 6 лет мы даже не подозревали, что у него плохое зрение. Только когда он пошел в школу, мы все были в шоке. У ребенка -3. Оказалось, он с рождения плохо видел, но никогда не жаловался. Нам прописали очки, но зрение прогрессивно ухудшалось с каждым годом. Помимо этого, очки каждый раз ломались, и мы заранее брали по 3-4 пары. А однажды на футболе Самиру заехали мячом прямо в глаз, и осколки стекла врезались прямо в бровь. Пришлось зашивать у хирурга. И вот, 8 лет у него уже -6. Я забила тревогу. Это означало, что через несколько лет у сына будет -8. С каждым годом ребенок слепнет, а лазерную операцию делать нельзя, так как глаз еще растет. И тут мне открыли Америку. В клинике Астана-Вижн мне предложили чудо-линзы, которые надеваешь ребенку на ночь, и на утро зрение 100%. При этом они лечат глазки, не давая зрению ухудшаться. Насколько я была шокирована, когда сын надел линзы, а на утро просто прыгал и кричал на весь дом: «Мама, я все вижу!» Это было настоящее счастье. Линзы мы носим уже 1,5 года, и зрение у сыночка полностью 100%. Перешли это видео подругам, им точно пригодится. Вот караңыздар, карапайым тилмен калай мамасита жеткизди. Больнан бастап, буну структурасын потом разбирать этемиз, но все-таки карапайым тилмен баласынын проблемасын болгон, онун кандай проблема кезинде кандай кыйынчылыктар менен кездескен, прям детально көрмөй калып, футболго бардык. Футболго постоянно очкилары сынып кала берет, постоянно ауыстырып отурабыз. Биз тууган кезде онун минус начар болгонун билген жокпуз көзүн. Потом зерттеп кийин уже 3 толгон кезде -3 экенин билдик. Одан очки, постоянно жаловался, что мына жери ауыртат. Эмне да футболго барган кезде доп тийген, доп тийген кезде мына жери жырылып калган. Сондай рана алып калган. Очки вообще носить оңай эмес, неудобно дейт да. Биз энди коррекцияга барайык десек, бизге айтты, өсүп келаткан денеге коррекция жасауга болмойт. Вообще нельзя ребенку деген. Судан булар издеп энди, потому что баласынын уже зрениясы 6 келгенде вроде или 9 келгенде дедим, унутуп калдым. Нече болуп кеткен? -6 болуп кеткен. Маскара го, эми кичинекей балага -6 деген почти алыста көрмөйт деген сөз вообще мүлдем. Да? Энди бул жерде бизге күчтүү спасение, мына лазерный, мына көздүн коррекция жасайтын клиникасы нени предложить этти? Линзаны. Бул линзаны кийип жүрүп, нече жылда унутуп калдым уже. Осунчама убакыттан кийин көзү 0, уже все полностью восстановилось, эмдедик. 1,5 жыл дедим, 1 жыл дедим, кайттан тыңдоо керек.
емделді дейді. То есть бұл қарапайым тілмен әдемілеп тұрып больдің проблемасы, қандай проблемалар кездескен, қалай шешкен, соның бәрін айтып берді да. Мен сонда міне клиника деп келе қойыңдар деп ссылкасының атын берді. И ол 3 миллион просмотр жинаған, елестетіңдер, 3 миллион просмотр. Біздің Қазақстаннан 3 миллион халықтың көрген ішінен хотя бы 10% осы клиникаға барса, енді көп қой 10 деген барса, оның линзасын сатып алып, бірінші консультациядан өтеді, сосын барып линзасын сатып алып носить етеді. Линза арзан тұрмайды, ол өте арзан тұрмайды. Прайсын қараған, потому что бізде де семьяда сондай проблема бар. Очки киетін. Мен де всю жизнь очки киемін, бірақ я сама лечение емделіп алдым. В целом, в общем, сондай проблема бар. Я хотела решить. Сен қарасам, линзалары 600 мың теңгеден басталады. 600 мың, 800 мың, миллион 200 бар ма, сондай бір. И вот елестете беремін, 3 миллион халықтың ішінен 300 адам алса. Это же страшный оборот, страшно. Үлкен табыс, ақша алып келеді, клиенттер алып келеді, көп деген да. Боль ғой, ол көз көрмеу деген ол ойыншық зат емес. Ты всю жизнь с этим живешь. А вдруг саған біреу келеді да, саған айтады, өйткені просто линза киіп, бір жыл бойы сен соны емдеп аласың. И сен оның ақшасына да қарамайсың, ол 600 мың тұра ма, миллион жарым тұра ма, 3 миллион тұра ма. Сен көзің үшін мынандай әлемді бір жарқын көру үшін, цветтің бәрін, алыстағы адамның көзін көру үшін, амандаспай кезінде проблема болған, менде адамдарды амандаспай кетіп қалады деп ренжитін маған. Өйткені алыстағы адамдарды көрмеймін, сосын танымаймын. И ана адамдар ренжиді. Мен қарттанбыз, бізде минус екен. Далада очки киемін, тек қана іште киетінмін очки. Сондай проблема болған. И вот сондай адамдардың болін басып тұрып, демлеп тұрып, детально қарапайым тілмен айтып берген кезде қаншама клиент алып келді деп ойлаймын бұл клиникаға Мамасита. Так что вот осындай видео просто айта салуына болатын еді Мамаситаны. Қарапайым, әшейін айта салуын еді. У нас был осындай -3, осы стало -6, сосын не кетті, и все болды деп. Жоқ, бұл прям развернуто, қарапайым тілмен, өзінің қасындағы құрбысына түсіндіргендей бәрін күштілеп ашып түсіндіріп берді. То есть, бұл жерде мен айтқым келеді, андай ғой, қарапайым тіл дегенді қалай түсініп алады. Мысалы, кейбіреулер сатқан кезде былай айтады, құрметті достар, бүгін біздің магазинге мынандай поступление болды дейді. Это официальный разговорный речь дейді оны. Құрметті достар деп басталған кезде. А сен қарапайым тілмен сразу резко бастап кетсең, мына зат менің осындай проблемамды шешкен, мына зат осындай затқа арналған деп резко қарапайым тілмен мен осыны қолдандым да нәтижесін көрдім. Поэтому мен көрсетейін қалай қолданған. Жоқ, официально. Я сейчас вам покажу, как это выглядит. Мен сіздерге көрсетсем, мына жерде мынау мындай тұрып, мәдениетті, андай слишком журналистердің сөйлейтін тілімен сөйлеуге, короче, сені сатайын деп тұрған түсініп қалады адамдар. Ал енді қарапайым, күнде өзіңнің қасындағы құрбыңа, үйіндегі мамаңа, папаңа, досыңа, әйеліңе, күйеуіңе, балаңа сөйлегенде түсіндіріп, қарапайым ежіктеп түсіндірсең, адамдарға доходчигі жетеді, түсінікті жетеді. Чем сәлеметсіздер ме, құрметті достар, құрбыларым, бүгінгі поступленияны мен сіздерге жайлап шолу көрсетейін. Шолу шығайын дегеннен гөрі қарапайым тілмен айтқан тиімділік. Просто адамдар бәрін сезінеді, когда вы хотите продать. Олар сезініп тұрады, что даже адамдарға, мысалы, мына зат маған керек помада. Мен оны іздеп жүрмін. И так осы расцветканы іздеп, цветін іздеп, помаданы іздеп жүрмін. Но маған какая-то біреу айтады. Это помада осындай, роуд, осындай фирмадан шыққан, осындай оригинал, ол деген мынадай, деп құрметті бір андай реклама қылып айтса, мен алмаймын. Ол ішінде бір қыз шығып айтып, былай айтса, білген қараңдаршы, кеше мына жақтан помада алып едім. Составы да күшті екен, қалыңдық, жаққан кезде де прям не болып тұрады екен, прозрачный, полупрозрачный, чуть-чуть оттенок береді, розовый, онда қатты бермейді.
еще ернім кеуіп кетпейді, блин, классно осы алғанмын вообще не жалею. Всего лишь 2000 теңге тұрады. Мен мына магазиннен алдым. Реклама емес, просто чисто өзім қолданып көріп сізге айтып отқаным осы десе, мен бұны аламын. Понимаете? Мы же солай блогерлерден көп зат покупаем, потому что олар қарапайым тілмен жеткізіп береді. И это есть фишка обычный языктан түсіндіру. Иә? Түсінікті деп ойлаймын бұл сабақта. Осымен осы блогты бітірдік. Жақсы сау болыңыздар. Келесі блогта кездескенше.